Сәлем баршаңызға. Сіздермен бірге Алина Group компаниясының және оның брендтерінің жаңалықтарына арналған ең үздік ақпараттық жоба Алина News. Семей, Ақтөбе, Тараз, Алматы және Қаратау қалаларындағы филиалдарында төтенше жағдайлар департаменттерімен бірлескен оқу-жаттығулар өткізілді. 12 шілде күні Алматыда Семиречье базарында Алинекс өнімдерінің жалған нұсқасы анықталды. Түп нұсқа өнімдерінің белгілері: ашық әрі анық қаптама, тығыз қап, берік тегістіктер, күні, ауысымы және филиалы көрсетілген мөр, иіссіз және қоспасыз. Түп нұсқа мен жалған өнімді қалай ажыратуға болатыны туралы толық ақпарат Алинекс сайтында. Үйге келгенде жұмысшылар Глад алдыңғы өнімге ұқсамайтынын айтты. Қаптың ең алдымен мөрі сәйкес келмейді. Қаріп біздікі емес. Глад қапшығының түсі сәйкес емес. Миллиметрлік белгілеулер сәйкес келмейді. Қою, тұтқыр резеңке тәрізді. Өнім түсі жағынан да, су шығыны жағынан да өзгеше. Иісі де бар. Кәсіби шеберлік мәдениетін арттыру мақсатында Алинекс жөндеу академиясы жобасының түсірілімін бастады. Жақын арада әр адам Алинекс көмегімен кәсіби жөндеу жұмыстарын жеңіл әрі түсінікті видеолар арқылы үйрене алады. Фавори бренді Алматы қаласындағы Сейфуллин даңғылы көшесіндегі сауда нүктесін ерекше арт-объектіге айналдырды. Бұл Алматыдағы ең әдемі әрі ірі жарнамалық инсталляциялардың бірі. Банка биіктігі 2 метрден асады, ал айналасы 11 метрден көп. Соңында біздің жаңа айдарымыз неге? Маған Алина компаниясында жұмыс істеген ұнайтын себебі, компания маған даму мүмкіндігін береді. Алина Группа компаниясы жұмыспен қамтамасыз етеді және уақытысымен айлығын төлейді. Мен товарлары көп, сотрудниктерге скидкамен де береді. Сол себепті маған ұнайды осы компания. Бізбен бірге болыңыздар және Алина Ньюстен жақсы жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Package. The product comes in a plastic package. Your package has been shipped. We offer a full package of services.